Армысыздар, құрметті көрермендер, бүгін біздің арнамызда Тойдуманның студиясында мереке тойланып жатыр. Әз Наурыз мерекесі. Бүгін бізде қонақта продюсер Тілеужан Кішкенебаев және Жібек Тілеужан. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Ағамызға заңгер деп бір қыстырып қосып жүруге болатын шығар, өйткені бүгін біз қазақ, жалпы исі қазағы, сізді заң саласының адамы екенін біледі. Дейтұрған менен қазір өзіңіз қарындасымызды осы продюсер етіп өнер саласына қанатын қатайтып кәдімгі деп өзіңізді осы сферамен танысып жатыр екенсіз. Жалпы қалай? Жаңалықтарыңыз қандай болып жатыр? Иә, керемет. Ассалаумағалейкум. Барша қазақ елі. Иә. Қазір енді осы продюсерлікті қолға алып жатырмын. Енді бұл енді қосымша өзімнің жаңа қырымды да байқағым келіп жатыр. Жаман емес, уже бірнеше бейнебаян түсіріп қойдық. Жаңадан әндер жатырып жатырмыз. Жалпы аяқ алсы жаман емес. Өзінің талантын, өнерін шарықтатып жатыр. Енді мен сұрағым келіп отыр, Гаухар, бұл жерде кастинг арқылы таңдадыңыз ба өзіңіз әлде бір өнеріне? Енді бір жағынан бұл Жібек өзімнің қызым. Иә, өзі темірбек жүрген бітірген өнер саласын. Қазір мына Алматыда жаңағы театрда жұмыс істейді, актриса болып. Одан бөлек жаңағы әндерін таланты болғаннан кейін, ән айтып жүргеннен кейін сол талантын неге шыңдамасқа, неге көрсетпеске халыққа деген сияқты осы өнер жағы, осы ән жағын қолға алып қазір бірнеше бейнебаян жасадық. Осы Қазақстанда түсірілді, Түркия елінде түсіріп келдік. Жалпы осы салаға сол үшін келіп отырмын деген таланты болғаннан кейін де. Сізге риза болып отырмын. Аға, өйткені көп әке қызын өнерден алшақтатып, болмаса енді өзіңіз осы жерде суығында, ыстығында бірге көрейін деп қызға қырық үйден тыю деп кәдімгідей қазақ айтқан ғой, дей тұрған менен өнерін бетін қақпай белін омбайын деп осындай бір байламға келгеннен кейін әрине құлағып дейміз. Өйткені бұрыннан бері өзіңіз ойладыңыз ба, негізі продюсер боламын, үйде ән айтып жүргім келсе, бір поэзия оқып жүргім келсе, мысалы қалай өзіңіз? Негізі өзімнің негізгі арманымда өнер саласы болған. Кішкентай жас кезімізде. Көп атаның өкінішке орай енді біз сыр елі, жыр елі дейді, Қызылорда қазалы деген жердің тумасымыз. Енді бұл жақта бәрі ән айтады. Енді бала кезімізде мектеп қабырғасында біз ән айтып жүрдік домбырамен. Содан кейін бірақ енді үлкендердің қалауы өнер саласын қаламағандықтан ол саладан алшақтап кетіп қалдық. Бірақ бәрібір де осы салаға жүрегіміз бұрып тұратын. Бірақ енді өнерге өзімнің қызым өнер жолына түсем, осы темірбек жүргеновке түскім келеді, осы музыканы оқығым келеді дегеннен кейін бұл қыздың жаңағы несін байламайын дедім, бағын байламайын. Бір жағынан мектеп қабырғасында жүргенде көптеген конкурстарға қатысқан, содан гран-при алып, сондай болып өзінің өнерін көрсетіп жүргеннен кейін бұның енді бағын байламайын осы жолы таңдаса қолдадым, енді амал жоқ. Содан кейін енді өзі әрі қарай алып кетті, киноларға түсіп жатыр, көптеген әндер айтып, ән жаздырып жатыр сол оқып жүрген кезде де. Жалпы енді актрисалық мамандыққа түскеннен кейін жалпы Темірбек Қарауылды жүргенов атындағы өнер академиясының қабырғасын тәмамдаған көп осы өнерпаздар мульти әртіс болып шығады негізі. Бәрі жан жаққа қорғасын сияқты өзі актер мамандығында айтады ғой, актер деген ол қорғасын сияқты балқып тұру керек, қай қалыпқа енсе соған еніп тұру керек деген сияқты. Сол жердегі көбісі домбырамен де ән айтып жатады, поэзияда оқып жатады. Енді өнерге жаңа қадам басып жатқан Жібек қарындасымыздың өзінен де бір тыңдап көрейік. Жалпы қандай өзің әндер орындайсың және негізі бұрыннан бері қандай жанр ұнайды өзіңе негізі? Армысыздар, барша қазақ елі, көптен көп рахмет шақырғандарыңызға. Тойдуман арнасына алғысым шексіз. Қазіргі таңда лирикалық бағытта әртүрлі бағыттарды қарап көргім келіп жүр. Нақты бір қойылған талап жоқ. Осындай бағытта ән айту қазақи нақышта немесе жаңағыдай лирикалық немесе кей-поп дейді ғой, былай айтқанда жастардың талғамы. Әр қырынан да көріп жатырмын. Бірден қолқа салғым келіп отыр. Жалпы өзі театр адамдары, өзім театрда жұмыс істегеннен кейін білемін де, біз бір қияли ойлау болады, бір әлемі бір образы шықпай жатса, соған бір басқаша уайыммен қарап, сондай өзінің әлемі басқа болады. Енді мен енді түсініп тұрмын, бір әдемі монолог
болот деп осы жерде жиберке қолқа салайын деп отырмын. Енді осы жерге келгеннен кейін ауылдың алтауызы бүгін Наурыз мерекесі болғаннан кейін осы бір поэзияма монолог қайынды өзіңіздің қызырыңызда. Жадыра Байбуланова, Көктем. Көктем. Сіз қойдыңыз мұң айтып, көп күткен бүйігіне қызды. Әр күнге жүрсіз бе бір айтып, махаббат дейтін аңызды. Гүлдерін жиып ап, күнім деп, сағыныш атты бақтың. Қайшылы келгенде күлім деп, мен сізді қатты ұнаттым. Жылағым келмейді, сеніңіз. Онсыз да жүріп ем күліп. Несіне оралам дедіңіз адамды үміттендіріп. Бұл қыздың бар шаға сұрайығы. Сіз ғана тық білмедіңіз. Бірақ кейде, кейде осы сағынған ұнайды. Ұнайды күттіргеніңіз. Тек мендей қалмаңыз сүйіпсіз, сонымен бексіз. Рахмет. Адамзат өнерге бір күнде және бір күнге келген жоқ деп айтады ғой, сол сөйтен Жібек қызымыздың өнері оң болсын. Енді өзіңіз қасында продюсерлік жолыңыз енді бастап отыр екен, сізге де толағай табыстар тілейміз. Тек қана осындай келген сайын жағымды жаңалықтарыңызбенен жүзіңіз жадырап жүре берсін деп тілек айтқымыз келеді. Құрметті ағайындар, Тойдуман арнасын қосулы болсын. Тек шаттық болсын. Енді қазақ айтады, қуыс үйден құршықпа дейді, Гауһар. Біздің серіктестеріміз, біздің демеушіміз ұсынған осындай кереметте сыйлығымыз бар. Үйге барып шай ішіңіздер. Барша қазақ елін әз Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, бейбітшілік заман болсын, ақ мол болсын, дастарханымыз мол болсын, ешқандай жанашылық көрмей. Еліміз тек бақытты ғұмыр кешіп жүре берсін. Біз соны куәсі болып жүре берейік. Наурызда Наурызға аман есен жете берейік. Сіздердің Тойдуман арналарын жасай берсін. Әмин. Шарықтай берсін. Тек осындай жақсы игі істер істеп елдің батасына алып жүре берсін. Рахмет. Ардақты көрермендер, тыңдармандар, келіп жеткен әз Наурыз осының ұлы күні Наурыз мейрамы құтты болсын. Дендеріңізге саулық тілеймін, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әз Наурыз құтты болсын!